Шуауданы бойынша 2021 жылғы ауыл шаруашылығы дақылдарын орналастыру жұмыстары жүргізілуде. Аудан бойынша ағымдағы жылдың өнімі үшін ауыл шаруашылығы дақылдарының егіс алқабы 137 015 гектарға орналастыру жоспарланып, өткен жылмен салыстырғанда 1,8 мың гектарға арттыру межеленуде. Айта кетейік, биыл Шу өңірінде 46 мыңнан аса гектар дәнді және дәнді бұршақты дақылдар, 9 050 гектар майлы дақылдарды егу жоспарланып отыр. Одан бөлек көкеніс, бақша дақылдары мен картоп және мал азығы дақылдарын еселеу міндеті қойылған. Бүгінгі күнге дейін 13 728 гектар жер жыртылған. Сонымен қатар мұнда қант қызылшасы да егілуде. Мәселен, Шу ауданының өзінде 900 гектар алқапқа қызылша егу жоспарға алынған. Нұржан Сабитович, біз мына тек қана акация емес, 15 сортын егейік деп отырмыз биыл. Биыл, да, тестов 15 сорт. И бізді жаңағы научный сопровождение мен жаңағы Казахский институт земледелия растениеводства и Казахский институт плодоовощеводства и картофелеводства, они сопровождают нас. Көктемгі дала жұмыстарына 963 данадан астам ауыл шаруашылығы техникалар жұмылдырылып отыр. 2021 жылы егілетін жаздық дақылдарға 8,1 мың тонна тұқым толығымен дайындалған. Сондай-ақ 2021 жылдың көктемгі дала жұмыстарына 700 тонна кепілдірілген дизель отыны бөлінген. Айта кетейік, дизель отынының бекітілген тарату бағасы 160 теңгені құрап отыр. Шу ауданы бойынша көктемгі егіс дала жұмыстары өте қарқынды жүруде. Биылғы жылы 137 мың гектар жерге дақылдар орнастырамыз деп жоспарлап отырмыз. Ол өткен жылмен салыстырғанда 13390 гектарға артып отыр. Барлық дақыл түрінен өсім байқалып отыр. Сонымен қатар су тапшылығын азайту мақсатында ағымдағы жылы су үнемдеу технологиясын 7353 гектарға енгізу жоспарланып, өткен жылмен салыстырғанда 2010 гектарға артқан көрінеді. 2021 жылы 3516 тонна субсидияланатын минералды тыңайтқышты 20612 гектар жерге енгізу жоспарлануда. Данагүл Жанатқызы, Мейірбек Сауранбаев, 77 News.